Елімізде 1 миллионнан астам адам еңбек шартынсыз жұмыс істеп жүр. Олардың қатарында жастар, егде жастағы азаматтар, ауыл еңбеккерлері мен қалалық кәсіпорын қызметкерлері бар. Білімі жоқ қазақстандықтар да осы тізімге еніп отыр. Бұл туралы әділдік және өркендеу қоғамдық қорының Маңғыстау облыстық филиал жетекшісі Нұрлыбек Қарабалин мәлімдеді. Оның айтуынша, аталған қор еңбек шартынсыз жұмысқа қабылдау және еңбек құқығын бұзу фактілерін анықтау бағытында жұмыс істеп жатыр. Ұйымның жобалары мен бастамалары кәсіпорындарында қауіпсіздік техникасын сақтау, мектептегі тамақ сапасы бақылау, жөнделген жолдың сапасын тексеру секілді маңызды мәселелерге арналған айта кетейік, әділдік және өркендеу қоғамдық қоры белсенділердің бастамасымен құрылды. Бүгінде оның республика бойынша жақтастарының саны 5000-нен асқан. Қор қазақстандықтардың еңбек құқығын қорғауға қатысты тегін заңгерлік көмек көрсетеді. Ел тұрғындарының пікірін анықтау үшін қор әлеуметтік мониторинг жүргізеді. Кез келген қазақстандық манифестке қол қойып, қор жұмысына қосыла алады. Біздің қордың миссиясы күнделікті жағдайда назарда ұстай отырып, халықтың пікіріне ден қою, билікке өзекті мәселелерді жеткізу, әрі оның шешімін ұсыну.